Армардақта ғайын қайырлы күн жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Бүгін күндердің ең ізгісі Султаны Жұма. Осы қасиетті күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін деген тілекпен біз кезекті әуезді әнге береміз. Құрметті көрермен, арнадан алыстамаңыздар. Жеті су жеті өзенім, сағынып сені келемін. Алыстап кетсем өзіңнен, өртенер менің өзегім. Жеті су жеті өзенім, сағынып сені келемін. Жеті су жердің жанаты, жанатым менің өзенім, өзенім. Жүрегім соған балқыған, махаббатым бар қыраным, қанатындай боп қалқыған. Өзелім, ай, өзелім, өзелім менің. Жеті су елім, жұмақтай жерім, көмілдір көлім, аспандау белім. Жарқыраған жап-жарық нұрлар.
«Жомарт жүрек» республикалық байқауы жыл сайын өтіп келеді. Шараның негізгі мақсаты жүректері жылылық пен мейірімділікке толы. Туған жерлеріне өздерінің еңбегімен, отан сүйгіштік қасиеттермен елеулі үлес қосып жүрген белсенді, қайырымды азаматтар мен демеушілерді марапаттау. Бүгін біздің студиямызға да туған жерінің өркендеуіне үлес қосқан, қайырымдылық істерде белсенді болып жүрген жомарт жүректі жандар келіп отыр. Ендіше студиямызға келген құрметті меймандар мен сіздерді таныстыра кетейін. Тілемісов Тұрарбек Тілемісұлы, облыстық мәслихат депутаты және «Жомарт жүрек» 2018 сыйлығының жеңімпазы. Қош келдіңіз, аға. Сонымен қатар бүгін біздің студиямызда Вайсов Мақсот Мұратұлы, «Жомарт жүрек» 2022 сыйлығының жылдың үздік қамқоршысы аталымы бойынша жеңімпазы. Қош келдіңіз. Және студиямызда Насиолла Абзал Насиоллаұлы, «Жомарт жүрек» 2022 сыйлығының туған өлке аталымы бойынша жеңімпазы. Қош келдіңіз. Сонымен қатар Күншуақ бағдарламасында Әсет Сұлтанұлы, «Жомарт жүрек» 2021 сыйлығының жылдың үздік ұйымы аталымы бойынша жеңімпазы. Қош келдіңіз. Және Серік Мукашев, «Жомарт жүрек» 2021 сыйлығының жылдың үздік қамқоршысы аталымы бойынша жеңімпазы. Және студиямызда Бас Қазақстан облысы рухани жаңғыру өңірлік жобалық кеңесінің маманы Аршимова Айгерім Қарашқызы келіп отыр. Қош келдіңіз. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгін Ақжайық телеарнасына, Күншуақ бағдарламасына келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді жалпы осы «Жомарт жүрек» премиясы 2018 жылдан бастап ұйымдастырылып келе жатыр, иә. Сіздер де өздеріңіздің осы белсенділіктеріңізбен әр жылдары номинациясы иегері атандыңыздар. Енді шындығында жүрек кез келген пендеде бар ғой. Ал ол адамдардан сіздерді ерекшелейтін, ол сіздердің жүректеріңіздің жомарттығы. Енді халыққа түсінікті болу үшін өздеріңіз жөнінде ақпарат айта кетсеңіздер. Енді қазақта бір жақсы сөз бар ғой, оң қолым бергенде сол қолым көрмесін деп те жатады. Десек те, жақсының жақсылығын айт, нұры тасын деген де бір ғажап сөз бар. Енді шындығында өздеріңіз жөнінде, сіздер атқарған іргелі істер, қайырымды істер жөнінде өздеріңізді естісек. Аға, сөз кезегіңізге берейік. Сізге рахмет, сөз беріп осы шақырып отқандарыңызға енді көрермендерге ассаламу алейкум деп айтайын. Енді біздер өзіміз, мен ана айтып отырсыз ғой, жомарт жүрек деп, ол бәрі дейтін елім жерім деген сөзден шығады. Мен өзім мына Жалпақтал деген ауылдан шығамын. Біздің елдің өзі сондай ауылдан бөлек бір несі бар, қасиеті бар, ұйымшылығы, қайырымдығы. Біздер мына енді өзімді айта бермеймін, мына елімді айтайын. 2005 жылдан бастап біздер осы, мен ол кезде 33 жасымдамын, ең бірінші осы мешітте өзіміз істедік. Сол кезде мен профлиспен жауып, крышасын жауыптық, қазанын алып келгенбіз. Соны профлисті өзім барып алып келгенмін. Ол кезде өзім үйімде де ондай жоқ. Сосын ішін полностью ремонттап, ондайтын ана 1800 жасалған мешіттер ғой енді. Сол кездегі ремонт жасап содан бастадық. Содан кейін мына біздің түлектер жыл сайын осы 9 жылдан бастап кетті. Жыл сайын бітірген өзінің түлектері жиналып ауылға бірге салады. 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл бітіргендер жыл сайын өздері жиналып бірдеме салады елге каждый манағы. Соның қазір енді 700 миллионның үстінде ақшаға, қаржыға осы елге салған сондай нелер бар. Біздің ел дейтін енді осы 2021 жыл мейірімді ауыл болып Қазақстан бойынша ұтып алған. Соның бәрі бізге де енді содан біздер көргеніміз істейміз қой елге де. Енді біздер елге өзіміз көп затты істеп жатырмыз енді. Оның бәрін бана өзің айта беруге де болмайды. Сол енді осы қазір осында келіп те мына бизнеспен де айналысып жүргенбіз. Жыл сайын бір 50-60 миллионға біздер өзіміз көмектесіп тұрамыз. Бірақ мына енді көп жерге нетпейміз. Оны осы жерде айтып кеткім келеді. Мына мына жерде де көрсетіп жатыр. Мотивация дейді, кеше ана Александр деген бауырымыз тоже мына басқа ұлттың жігіттері ғой. Кеше індет кезінде 100 миллион ақша беріп жатыр. Бірақ мына университетте Нұрғазы Сатпаев беріп жатыр, мына 20 миллион беріп жатыр. Оның бәрі айтылмайды енді. Ол өзі мына айтып жатсыз ғой, бір қолмен айтпа деп. Ондай бізде де көп. Сосын енді сондай жігіттеріміз бар. Мына Мұратбек деген інім бар, мына Жымпитта мешіт салып өздері дейтін. Солардың бәрі осы қалған жігіттерге бір не болады деп. Мына жерде отырған бауырларымыз да бәрі де өзінің еңбектерін істеп еліне бөлініп жатыр. Ол дейтін ана айтады дейді ғой, жомарттық дейтін манағы орысша айтқанда ол мықты кісілерге беріледі деп, манағы сильный адамға беріледі деп айтады ғой. Иә, иә. Ол дейтін ақша дейтін бұл пендеміз ғой бәріміз де. Бұл өмірде ақша бәріне керек, бірақ ана ішінен шүкірлік жасап мына еліне жеріне де бөлісіп жатырған, туған жеріне деген бөлініп жатқан жігіттерге ол дейтін көп кісілер ондай болмайды. Мына ол енді сондай бір
тәтті болып тұрып, ана айтады ғой, енді пештеде жолдан таянады деп, ақша алтын көргенде, бірақ пештеде жолдан. Сол енді мына шүкіріміз семьямызға бар деп, қалған мына елге де болсын деп істеп жатқан ғой, жігіттерге рахмет айтып кет. Сондай немен істеп жатырғанда бәрімізде ол жерде айта беретін, болсын деген енді бұл бізде де айтып кететін жағдай, мына елде де істеген ондай біздің Қазақстанда болған жоқ. Кеше біздерме өзім қоспес аштым, 50 жасымға деп өзім тоған күн күні аштым. Былтыр 7 ноябрьде соны аукционмен алғам, сол құлаватқа жерде, сол 400 миллиондай ақша салып, соны полностью үшін істеп, мана ішін қасығына шейін, кроватына шейін бәрін істеп, телевизормен каждый комнатын істеп, мына 4-ші стадия дейді ғой, содан кейін ана онкобольнойлар бар ғой, соларда үйлерінде жатып қалған көп біздің Оралда қазір мына балдардың ішінде көп ондай дейді. Мына Құртай балдардың ішінде 3 есе көбейіп кетті. Жүректі ауыртады дейсіз ғой соның барлығы. Соның бәрі сол бір ақ мына жерде уже ембейтін емес, уже уход керек бана. Азалап жуып бір кеткенде өмірде жақсы жерден кету керек қой, бір ақ жер. Сондай мен миссиямен бір соны істеген өзім. Елме болсын деп, соны елме бір көмегім болсын деп берген бана. Оның енді бана коммунальный услуга анау мынау өзіміз мойнымызда да, өздері жатқызып бана емдеп, сөйтіп бір таза жерде дұрыстап деп сол бір шара жасап едім ойлап. Ойлығымыз көп, мына негізі мен осы биыл бітірем деп санап қойғам, сол 7 ноябрь тапсырдым. Мен біздің ана онкология больницасына тапсырдық осыны. Мына қазір енді жайлап көшіп жатыр, ішіне бағанағы екі комнатын салдық, бұрын біздің мешітке, бұрын бағанағы біздің православный церковьке, енді анда дейтін басқа ұлтта бар ғой енді, әрине христиандар да бар, солар өздері жеңілденсін, психологический не ғой, разгрузка деген сияқты көмек бағанағы. Ондай жерге келгенде уже дейтін кісі дейтін уже алланы ойлайды деген сияқты, сондай немен істеген принциппен сол мына елге болсын деп мана көмегім. Енді бір ойларымыз бар, енді алда мына шестой жақта бір мешіт салайық па деп, потому что мына жақта 80-90 мың үстіне қалғымыз тұрады, мешіт жоқ бұл жақта. Мына енді бұл мешіт дейтін біздің қалғымыз тәрбиелейді, имандыққа келетін зат қой. Енді әр жағында 13 микрорайон салынып жатыр, енді бәрі асанның мешітіне барады, сосын үлкен мешітке барады. Сол жерден бір осы жерді қарап жүр, үйлесе алмай жатырық никак. Сол жерге бір алла болса соны бір армандап жүрмін, соны сол бір салсам пан деп. Сондай нелермен жұмыс істеп жатырмын. Жоспарларыңыз отырған жігіттерге рахмет айтқым келеді, осындай жұмыс істеп жатырған жігіттерге деп. Сол жақсы. Ендеше аға, өзіңіз жалғастыра кетіңіз, өзіңізді таныстырып кетсеңіз болады. Алдымен ой Мақсұт Мұратұлымын. Негізі осы Шыңғырлау ауданында, Ардақ ауылында христианское хозяйство ашып еді. Сол жерге барғаннан кейін бізге ашқаннан кейін біз аудан әкімшілігінен, ауылдың әкімшілігінен Мұхамеджанова Али Бегазиевна бар, Біркенова Саид Жұмаевна бар ұсыныс түсті. Осылай біздің ауылымызда фельдшерский пункт, амбулаторный пункт апат жағдайда, соған көмектеспейсіңіз бе деп. Сонан кейін сол жылы, сол 21-ші жылы сол бастадық, сол көмектесерміз деп, сол қарсылық білдірмей соған көмектесіп, как раз облыс әкімі келіп, сол іргетасын қалап кеттік. Сол жылы, сол 21-ші жылы сол тапсырып бердік. Қазір пайдаланып отыр ауылдың нелері, тұрғындары сол новый амбулаторный пунктпен пайдаланып отыр. Үлкен бір халықтың алғысына бөленіп отырмыз дейсіз ғой. Енді былай бөленіп отырған болар, біз де ойлаймыз енді. Бізде солай көмек сұрағасын жерде біз көмектесуіміз деп қарызымызды есептейсіз. Сол жерде жұмыс істеп жатырсыз, негізінде өзіммен Касталовка ауданы Талдапан деген жерде туғанмын. Сол бірақ та мына жақта солай хозяйство ашқан жерде, сол жерде жергілікті кісілерге көмегімізді тиісін деп, сол жерде жұмыс істеп жатырған жерде сондай іс жасағанбыз. Біздің жерлестер олардың бәрін сондай қамдап болады, сол көмек барды. Енді сол жерде істеп жатырған жерде көмегіміз болсын деп, сол жерге халыққа бір пайдамыз тиісін деп істеп жатырған жағдайымыз бар. Өте жақсы. Аға, микрофонды алсаңыз қолыңызға. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі күні енді баршаңызбен қауышқанымызға қуаныштымыз. Біздер енді сол Касталовка ауданының Әжібай ауылында дүниеге келгенбіз. Біздер 5 ағайынды жігітпіз. 2018 жылы сол туған жеріміз Әжібайда фельдшерлік амбулаториялық орталық салып бергенбіз туған жерімізге. Апат жағдайда тұрған бұрынғысы. Қазіргі уақытта енді 1200-ден астам халық тұрады. Сол күнделікті фельдшерлік орталықта емін алып, ауырған жандар енді шипасын тауып жатыр. Соның өзі бізге бір үлкен зор мәртебе, қуаныш деп ойлаймын. Әрдайым туған жеріме барған сайын сондай бір үлкен кісілердің
сол жаңағы ем алып отырған адамдардың алғысын алған сайын өзімді бір үлкен бір жақсы сезіммен жүрем. Енді туған жеріме жасаған ол да бір өзімнің перзенттік борышым деп ойлайым атқарған. Биыл енді биылғы жылы үлкен спорт алаңын салғам сол туған жерімде Әжібай ауылында. Биылда сол 2022 жылы осы Астана қаласындағы жомарт жүрек лауреат атанып келдім. Ол енді мен жерлестерімнің қолдауы, сол қолдап дауыс беріп солардың арқасы деп ойлаймын. Осындай үлкен мәртебе дәрежеге жеткеніміз әрдайым. Одан да енді бұрын жаңағы балалар алаңын салдым. Көптеген енді шараларға демеушілік танытып өзіміздің аудандағы ауылымыздағы жұмыстар атқарып келеміз. Мен ойлаймын енді әр адам өзі бір тапқан табысын қандай да бір жағдайда болмасын бөліскен дұрыс деп ойлаймын енді. Адам жомарт жандар көп болған жақсы, елді туған жерін қолдаса содан артқан мұқтаж адамдарға демеу көрсетсе сол өте дұрыс деп ойлаймын өзім. Өзімнің өмірлік ұстанымым солай. Жақсы. Әсет аға. Ассаламу алейкум, жалпы енді осы қош келдіңіз. Осы бағдарлама келгендерге және осы көрермендерге жалпы керемет тақырып осы киелі жұмада жомарт жүрек деген. Енді өздеріңіз ағалардан кейін айтатын нәрсе көріп тұрсыз ғой. Енді біздер інім болып солардың жолдарын, өзге жолдарын келатырық. Себебі біздің енді айталы жомарттық қазіргі кезде көбінесе басқа сөздер қолданады, меценант деген сияқты мысалға. Ол енді бізге мүмкін ол сөздер жаңа, бірақ іс жүзінде ол біздің ата-бабаларымыздан келген, ағаларымыздан келген. Енді өзіңіз айтып кеткендей жаңа сұрап тұр, ұйым ретінде біздер енді 21-ші жылы номинация ол кезде енді алғаш рет қандай ұйым? Енді спорттық ұйым Батыс Қазақстан облысының қазақ күресінің ұйымы. Неге? Себебі енді ассоциация жалпы. Енді ол енді біздер осы ағаларымызды көріп енді осы нәрсені біз өзіміздің енді ең жаңа айтып отырық қой, жомарттық жүрек ол мықты адам болады деп ағамыз айтты. Ол дұрыс нәрсе. Себебі солардың ішіндегі мықтылар енді ол спортшы болады. Бірақ енді спортшының тек мықтысы білекте емес, сол ішіндегі ең мықтылығы жүректе. Себебі біздер өздеріміздің жасөспірімдерден бастап айтатынымыз, сен мықты бозгілемде бол, алан спорттық алаңда бол, ал оның сыртында сен тек көмек қол үшін соз дейтін әлсіздерге. Жай ғана спортшы етіп шығару мақсат емес дейсіз ғой? Жоқ, бізде мақсат емес. Сол үшін енді бірінші бірдемеге шақыру үшін сен бірінші іс жүзінде өзіңді көрсетуің керексің аға ретінде. Себебі біздер осындай ағаларға қарап біз өстік. Бізге қарап біздің інілеріміз өссе қандай, бірақ бос сөзбен айтсаң оны ешкім қабылдамайды. Әрине, іспен дәлелдеу керек. Иә, іспен дәлелдеген ол ең абзал тәрбие, ең керемет насихат деген сияқты. Ол іспен дәлелдеп осындай енді керемет. Біздің енді ассоциация болғаннан кейін ол жобамыз өте көп. Оны айтала кетсек, сол жобаларымызды да көріп енді сырттан адамдар ұсынды біздің жобаларымызды. Айтқан жаңа айтып кеткендей оң қол жасаған сол қол көрмеу керек, бірақ енді алаң қалумен айтады ғой, адам баласы жаңа ағалар көп нәрселерді жасырады, бірақ енді біздің былайғы керемет істі жасағанда енді ол бұл істің әсері ол, ал сен оны жасырсаң да ол енді алаң қалумен солай білгізеді. Себебі адамдардың ішінде махаббат пайда болады. Осы дүниедегі былай қарағанда кішігірім марапат қой деген. Сол енді жалпы енді сол мақсатта біздер қандай іс шара болмасын, қандай керемет нәрселер болмасын, ол біздің білесің енді мұқтажға бұл 21-де енді сол бір көп аналы үйін жанып кеткенде сол өзім атымыздан жасасақ та оны бірақ ассоциацияның атына айтқызып жатырық. Неге? Себебі жаңа айтып кеткендей қайталанып біздің артымыздан келе жатқан ұрпаққа. Сосын сіз білетіндей 4-5 жобамыз бар. Жұма сайын, ай сайын және квартал сайын солай қойып қойғанымыз бар. И барлық біздің жобаларымызда біз жас спортшыларды өзімізбен бірге тәрбиелеп баулаймыз. Осы. Өзім атынан осы ағаларымызға рахмет, інілерімізге рахмет. Біздің артымыздан былай қарағанда байланыс 2018-де, былай қарағанда 2005-те. Былай қарағанда аудан болып көмектесіп жатыр ғой. Дұрыс айтасыз. Өте жақсы. Еще Серік, сіз сөзге деген сізге берейік. Рахмет сізге. Қосылып тұр, айта беріңіз. Рахмет сізге. Ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Енді ең біріншіден рахмет шақырып отырғаныңызға. Мен деген өзім
қоғамдық бірлестігінің, Жайық Аманат қоғамдық бірлестігінің төрағасымын. Балалар үйінен шыққан түлектермен жұмыстанам. Бұл сан деген 1900 адамды құрайды бүгін күнге дейін. Енді мен спонсор ретінде, тағы да меценат ретінде ондайым жоқ, бірақ деген мен көбінесе үлкен социальный проблемалармен жұмыстанамын. Мына балалар үйінен шыққан түлектер деген, олардың әрқайсында өзімнің номер телефоным бар, және де офисім бар өзімнің. Олар деген маған любой момент келіп, ары жазу мүмкін, мәселелерін айту мүмкін да. Мәселе өте көп. Көп нәрсені жұмыстанып уже бәрін істеп тастадық, оқуға орналастырдық, университетке ақша тауып, неге оқуға түсірдік, жұмысқа орналастырдық, тағы да басқа. Мына неге Атырау қаласындағы мына вақтыларға орналастырдық бұларды. Енді айта кетсек, сол бізде көбінесе социальный вопростар, солмен жұмыстанамыз біздер. Сонымен қатар сіз осы Жомарт жүрек 2021 жылғы сыйлығының жылдың ең үздік қамқоршысы номинациясын ер атандыңыз, иә? Алдым, иә. Жалпы бұл да сіздің осы уақытқа дейін істеген жаңағы бір қамқорлықтарыңыздың, қайырымдылықтарыңыздың еленіп жатқандығы ғой. Дұрыс айтасыз. Жақсы. Енді шындығында бұл Жомарт кез келген меценат болсын, кез келген қайырымды кәсіпкер болсын, жалпы кез келген жан болсын, марапат үшін, мәртебе үшін, ешқандай бір номинация үшін қайырымды істерді жасамайды ғой. Десек те, бұндай осындай Жомарт жүрек республикалық сыйлығының бар болуының өзі керек дүние секілді, иә, біздің қоғамға. Осындай халық неге білмеске? Осындай біздің қайырымды жандарды, халыққа демеу көрсетіп жатқан, мұқтаждарға қол ұшын созып жатқан жандарды халыққа насихаттап жүру керек деп ойлаймын. Енді өзіңіз айта кетсеңіз, осы жалпы Жомарт жүрек 2022 жылғы осы сыйлығы жөнінде толық ақпаратты, оның номинациялары қандай болды, концепциясы, мақсаты деген сияқты толығырақ мағлұматты бере кетсеңіз. Жақсы. Назгүл, бүгінгі бағдарламаға шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Жалпы рухани жаңғыру бағдарламасы жалпы 6 бағытта негізделген 17 арнайы жобасынан жүзеге асырылып келеді осы уақытқа дейін. Соның ішінде туған жер арнайы жобасы аясында тоқталатын болсақ, осы туған жер арнайы жобасының аясында меценаттық жобалық табылады. Нағыз жұмысымыз осы біздің. Жалпы енді туған жер арнайы жобасының Жомарт жүрегі осыдан Қазақстан Республикасының ақпараттық және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен тағайындалды. 2018 жылдан бері аудан, облыс, республика деңгейінде көрсетіліп келе жатыр, марапатталып келе жатыр. Бізде жалпы 2017-де жомарт жандарымыз өте көп, бірақ оны біз 2018-де марапаттаған, соны бір отырған Тұрарбек Телемесұлы бастап. Жалпы негізі осы облыс бойынша осы 5 жылдың ішінде жалпы саны 53 меценатымыз бар, ал республикалық деңгейде 10 меценатымыз бар. Әрбір жылда, 2017-де айта кететін болсам, Қазталов ауданда ең алғаш рет Сарғұдық ауылында фельдшер-акушерлік пункт салып беретін болған меценатымыз Нұрлыбек Жолдыбайұлы дейтін. Сол 2017-де туған өлке атты республикалық деңгейдегі жеңімпазды алып келген болатын ең алғаш рет. Қалған 2018-де де екі меценаттарымыздан алып тұрады, 2019-да да екі меценатымыз бар. Оның барлығын қамтығанда сол 10 меценат 2021 жылы туған өлкемен жыл меценатын Қазталовпен Қаратөбе ауданы алған еді. Рауан Бақтығалиұлы Қазталов ауданынан. Иә, жыл меценатын жеңімпазы және облыс деңгейінде де алған еді ол кісі. Және Қаратөбе ауданында Ержан Қайыржанұлы туған өлке номинациясы жеңімпазы. Ал енді биылғы жеңімпаздарымыз жалпы облыс деңгейінде тағайындалып, үміткерге 5 номинация бойынша 5 үміткерді ұсынған болатынбыз. Соның алдарыңызда отырған екі жеңімпазымыз туған өлке бойынша Абзал Насиоллаұлы. Ол биыл біздің балалар жылына дейтін үлкен 13 миллиондық спорт алаңын кешенін ашып берген болатын. Өздеріңіз жұмысын айтып отырған Вайс Мұратұлы
2021 жылы Шыңғырлау ауданы Ардақ ауылында пунктты жөндеп салып, 11 миллион көлемінде облыс деңгейінде алды. Жылдың ең үздік қамқоршысы бұл да соны ұсынып, бұл туған жыл үздік қамқоршысын иеленген болатын. Және Бөкей ордалық Нұрлыбек Машанұлымыз бар. Туған жыл номинация туған жылдың үздік. Я мұстықалдым, кешімде жыл тұлғасы номинация бойынша алып келген болатын. Жалпы негізі Жомарт Жүректің 2022 жылғы 5 номинация бойынша өткізілді. 5 номинацияны ішінде республика бойынша облыстан 17 облыс, және соның ірі қалалары бойынша анықталған болатын, соның 50 жеңімпазы анықталды. 50 жеңімпазының ішінде 3 меценатымыз ер атан келген болатын. Жақсы. Керемет ақпараттармен бөлістіңіз. Енді құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін. Тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі студиямызға келген жомарт жүректі жандарға сіздердің жолдар тілектеріңіз, қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген 8700-028-5869 нөміріне хат ретінде жолдасаңыз болады. Немесе тікелей эфирдегі байланыс нөмірі 28-58-69 нөміріне хабарласуға мүмкіндігіңіз бар. Ал біз кезекті әуезді әнге берсек, құрметті көрермен, төл арна қосулы болсын. Жүрсем де сағынамын гүл қалады, жусаным алашаңын. Аңсатты сағым болып алдай, қап кеткен бала шағым. Жетелеп қала жаққа кеудемді алып кетті. Мен кеттім сол ауылда, бірақ та жүрегім қалып кетті. Қалада кейбең тірлік, ауылда сағынып көз ілесі. Шынайы адалдықтың мекені екенін сезінесі. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Аңсатты сағым болып ауылдай, қап кеткен бала шағым. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Аңсатты сағым болып ауылдай, қап кеткен бала шағым. Қаланың тірлігі қысылтая, батырды жадау мұңға. Әжемнің шайын ішкім келеді, қайнаған самаурында. Гүл қала білім іздеп аттанған жастардың бір мекені. Қасиет қадіріне ауылды қарттардай кім жетеді. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Ай, ай, аңсатты сағым болып ауылдай, қап кеткен бала шағым. Жүрсем де сағынамын гүл қалада,
жусанын алашаңын. Аңсатты сағым болып аулай, қап кеткен бала шағым. Аңсатты сағым болып аулай, қап кеткен бала шағым. Көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күнші уақ бағдарламасы. Біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ. Енді шындығында кез келген адам жұмарт жүректі бола алмайды деп айтып жатырсыздар ғой. Енді сіздер де осылай меценат болып, жұмарт жүректі болып кеткен жоқсыздар, иә? Бұның барлығы шындығында тәрбиеден. Енді өздеріңіздің ата-анаңыздан алған өнегелеріңіз, алған тәрбиелеріңіз, әл-Фараби де айтып жатады ғой, адамзаттың жалпы қас жауы тәрбиесіз берілген білім деп. Шындығында барлығында тәрбиенің алар орны ерекше. Сіз де бір осы бір оймен келісетін шығарсыздар. Мен сізбен келіскім келіп тұрған жоқ мына жерде бір момент. Әркім адам болады ол. Ол дейтін жұмарт жүрек деген ол не обязательно мына меценат болу керек. Әркім өзінің саласында дұрыстап жұмысын істесе, сол жұмарт жүрек деп болады деп санаймын. Бір кісі көмектессін, көшедегі атқанда бір жерде бір үлкен кісі жолдан түсіріп берсін, өткізіп берсін, или тағы бірсе, ол дейтін өзі сол жұмарттығы, мына елге деген, мына өзінің деген бір Аллаға дегені сол деп ойлаймын мен. Мына жақсылық істеген кісі ол жұмарт жүрек деп санаймын. Енді бұл барлығы любой кісінің бәрінде де болады. Тәрбиелі адамның қолында келеді. Енді тәрбие болғанда да енді елдің бәрі тәрбиесіз деп айтуға болмайды енді. Бәрі де анасының ақ сүтін ішкен кісілер ғой. Енді бұл өмірде шатыспайтын кісі жоқ, бірақ дейтін шама келсе мына елдің бәрі де осы жігіттердің бәрінде де ешкім бастарына келіп осындай бол деп жатқан жоқ. Ол да мына елден көргенін жасайды бәрі де. Біздің елдің әулден традициясы бар мына. Ол дейтін мына сізге айтайын, қазір демократия деп бұл жұрттың бәрі айтып жатыр, Еуропадан демократия осы біздің мына даламызда степте дейді орысша, даламыздан ең бір шыққан. Мына қазір біздің елдегі демократиямыз қой, мына Запада біздер біршама жер жүреміз қой, оған жете алмайды. Мына ерте кезде бай деген сөз болған, ол бай деген ол бірінші деген сөз. Мына елдің бір ру бір ауылда тұратын болса, сол ауылдың бәрін қарап отырған олар дейтін. Жесір мына жетім болмаған, бәрін бөліп беріп, мына соғым бөліп беріп, сөйтіп бәрін ұстап отқан. Сол кезде бір енді қастандық жасап сондай бір кісі өлтіруге барған кісі болса, онда ауылдан шығарып жіберген кісі болды. Басқалай ештеңе істемеген. Ол кісі ар жағында ешкімге де қосылмай өзі қиналып кеткен еді. А мына елдің бәріне сөйтіп ұсталған. Сол дейтін уже тәрбие береді. Мына елге бірлігі деген, сол ел мына айтып отыр ғой, бірлік болса дейтін ел дейтін ешкім бізді ала алмайды деп. Қазір мынандай заман, жан жақта қандай көріп отырсыз ғой, не болып жатқан. Елдің бірлігі керек. Бірлігі дейтін осы манағы тәрбиеден басталады. Ол бірлік болғасын, ол бір-біріне көмектеседі. Сол көмектескен ол дейтін уже жұмарт жүрек деп айтуға болады енді. Ол бер жағындағы жақсы сөздер ғой, жұмарт жүрек деген. Ол дейтін мына просто біреуге көмектесіп еңбек істеген кісінің бәрі дейтін. Мына каждый жігіттер осы 5-6 семья асырап отырса да жұмыс істеді, мына 10 семья ма, соның өзі ол дейтін манағы жұмарт жүрек деп санаймын. Ол дейтін ана кісіге жұмыс тауып беріп отыр. Қазір заманда бір кісіге жұмыс тауып беріп отқан кісі ол өзі жұмарт жүрек болып саналады. Ол неге өзінің семьясын асыраған емес, еще қасындағы бір кісінің семьясын асырап беріп отыр. Оның семьясы бар, 3-4 баласы бар, ол дейтін соның өзі ол Алладан қайтады деп ойлаймын. Өзіне қайтады, семьясына нанын жеп шүкірлік жасап отқан. Сол қазіргі заманда дейсіз ғой. Иә, иә, вообще любой заманда солай болған енді. Қазір просто біздер бана айтып отырық, біздер бана сіз айтып отырсыз, бана жұмарт жүрек, мына беріп жатқан ол, оған ешкім өйтіп істеп жатқан жоқ. Бұл жігіттер біреуі де бана ақшаларын салып жатқан жоқ. Иә, айтып жатыр 15 миллион деп бана айтып жатыр ғой, 13 миллион ол дейтін біршама ақша. Ол да машинада алып жүре алады былай қарасаң. Бірақ ол шүкір ғой, семьясы бар, машинасы бар, бәрі де мына елге болсын деп жатыр. Ешкім медаль алып жату үшін істеп жатқан жоқ, бана мына еліне болсын деп істеп жатыр. Ел бірдей болса, мына халқымыз бірдей болса, кешегідей мына қаңтардағыдай жағдайлар болмайды. Мына халық ашу болып жатыр, мына ол жерге қиналып жатыр. Қиналып қалмау керек, сол үшін бәрі бөлісіп бірдей болу керек деп санаймын мен. Сол мына ерте кезде мына революцияның алдында дейтін помещик дейді, кулак дейді, ана бар ғой енді біздің историяда. Бізді енді союз кезінде дүниеге келдік, бізді айтты ғой, кровопийцы қанышты деп. Ол қанышкин ешкім жоқ, ол сол жердің халығын асырап отыр. Сол кісілердің бәрін қырып тастағаннан кейін, ана қызыл әскерлер келгеннен кейін халық қайда кететінін білмей қалып, басшысы болмағасын қиын болып кетті ғой. Брат убийственный война дейді. Сол кезде ана жер үшін таласып бір бірімен қырысып қиындық қылып аштық болды ғой. 17 жылдардан 18 жыл 24 жылға шейін пока ана үкіметтің орнына келіп біреу басшы болғанша халық дейтін аштан өліп кетіп қалды. Сол дейтін осындай жігіттер ана нан беріп елдің жұмысын істеп жатыр. Қара мына жердің бәрін бөліп беріп жатыр, сол жерге мал асырап жатыр, шөбін шығарып шауып жатыр, бағанағы бидайын асырап жатыр. Халықты асырап жатыр ғой. Бізде ешкім келіп асырап жатқан жоқ. Осы жігіттердің істеген еңбектеріне біздер өз өзімізді
мана мемлекет болуп көтүбүз керек. Мана азыр энди бизде өзүм шыны керек кээбирде коркам анан Алматыга неге барганда кил таргоо үйдүн центр менен ресторандан башка эчтеңе жок. Мен айтам мунай менен мунай сатуу менен күн сүрүп атыр. Одан эмес манагындай осындай жумуш иштеу керек ар ким. Ана өндүрүштөр салуу керек. Ушул жерге өзүбүз чыгармагабызбы, өзүбүз использовать керек дейт, мына пайдаланыбыз керек энди. Мына сонун баары дейтин осы сондайга барып өзүбүздү өзүбүз асырап сактап калсак, сонда биздер мемлекет болобуз. Биздин мына мемлекетибиздин эң үлкен неси, орусча айтканда задача дейт, басына койгон маңгилик болу керек мына биздин тәуелсиздигибиз. Осы тәуелсиздик сактап калу керек. Сонун аркасында осындай жигиттерибиз пайда болуп, осылай элди көтөрсө, баарыбыз бирдей болсок, онда тәуелсиздигибиз маңгилик болот. Сол үшін ғой, біздің қазақ өмір бойы ата-бабамыз ансап кеткен осы еліміздің тәуелсіздігі көк туымыз деп қазір енді Құдайға шүкір көтеріп жатырмыз, еліміз мықты. Осындай жігіттеріміз көп болсын. Соның бәрі бір-екі кісіні жұмыс беріп қантамыз, сол жомарт жүрек деп санаймын мен қазақ азаматы. Жақсы. Жақсы, енді сіздер де өз ойларыңызды білдіріп кетсеңіздер болады. Жалпы енді тәрбие деген басында да айтып кеткендей тәрбие енді үйадан басталады ғой. Енді өзім барлық жерде айтатын, мен де кішкентайымнан бері өзім қалада туылсам да анам, бірақ енді есімде бар, айтып кеткендей қоса келтем, бір қол үшін көмекке сұрасаң, немесе бір адамды жұмысқа тартсаң, Серік айтып отыр ғой, мен меценат емеспін, бірақ балалар үйінің түлектеріне жұмыс тауып беріп жатырмын. Ол үлкен еңбек, себебі былай айтқандай, жаңа Серік Мұқаш өзі айтқан жоқ, өзі де сол балалар үйінің түлегі ғой, сол үлкен іс жасап жатыр. Сондай себебі балалар үйінен шығып адам бола алатындай, және оны тек адам емес, тұлға ретінде, және сол тұлға ретінде қалыптасып, және сол өзінің қиын, осы тағдырдың қиыншылығына қарамастан, ол не, осы елге өз еңбегін көрсетіп жатыр. Соған осы үнімізге қарап бәрі өседі. Енді біздер енді Аллаға шүкір енді ондай қиындық көрмесек те, енді анамыздың қолында тәрбиеде өстік, қалада болсақ та былай қарайды ғой. Ол кезде совет кезінде енді біздер орталықта жүрдік, біздер енді сондай көрдім анам, былай өзі педагог болғаннан кейін былай қарағанда бар ауылдың аталарым шыңғырлауды болды да, ауылдың жартысы біздің үйде жатады да, студент қой, ол кезде пединститутта оқиды, біреулер СХИ-да оқиды. Сосын мамам енді педагог боласың, олардың сабақтарын шешіп береді, кейбір мәселелерін шешіп береді, олар бізде тегін жатады. Былай қарағанда жастарды тәрбиелеген кезде ғой, біз сол кезде анам айтатын тас сондай сөз, осы өмір бақи кредо ретіндегі, таспен ұрғанда аспен ұр. Жамандық жасаған адамға жақсылық жаса, ол дым жасамаған адамға жақсылық жасамай, жамандық жаса, ол үлкен тұлға ретінде ғой сол. Енді сол тәрбиені көріп, сол тәрбиені ағаларымыздан көріп, үйдегі атамыздан көріп, ата-аналарымыздан көріп, қазіргі таңда осындай түлектерді көргенде енді қалай жомарттық болмайсың ер азамат болғаннан соң. Жақсы. Жоспарларыңызбен де бөлісіп кетсеңіздер болады, алдағы микрофонды ала қойыңыз. Енді жаңа айтып жатыр ғой, алдымызда ағаларымыз сөйлеп жатыр, інілеріміз сөйлеп жатыр. Сол жаңағы айтқан сөздерді біздер де құптаймыз. Енді ең бірінші, енді өмірге келгеннен кейін адам отбасындағы бірінші тәрбиеге де байланысты деп ойлаймын. Ата анамыздың тәрбиесін көріп, елге қашанда ағайын тума болсын, соларға жақсылық жасау, жақсы бағытта жұмыстанып солай жүру керек деп енді құлағымызға құйып, санамызға сіңіріп өсірді ғой бізді ата аналарымыз. Одан келе енді өмірге араласып, мектеп бітіріп, оқу орны дегендей жұмыс жасап, өз ортаңа келгеннен кейін де айналаңдағы адамдарды көресің, жаңа айтқан елден көресің деп айтып жатыр ағаларымыз. Сол сияқты өзі адам айналасына қарап үйреніп, алдындағы ағалардан үйреніп, сондай бір жақсы істерге үйренеді адам. Сөйтіп осылай өмір жолымызда өзіміздің кішкене болса елге қызмет етейік, пайдамыз тисін деп, үлесімізді қосайық деп, елдің дамуына, жаңағы тәуелсіздігіміздің тұрақты болуына сол бағытта жаңағы жұмыстанамыз бәрімізде. Алдағы енді жоспарлар көп, амандық болса, басымыз аман болса, елге әрдайым көмектесеміз деп ойлаймыз. Осы бағыттан таймай әрдайым тек жаңағы еліміз тыныш болып, аспанымыз ашық болсын дегім келеді. Бейбіт заман болса,
осы отырған азаматтар, бізден де басқа азаматтар осы елде жүрген елге қызмет етеді деп сенем. Осындай жаңағы ағаларынан алдындағы үлгі алатын артымызда ілесіп келатқан елдеріміз. Сондықтан осы әрдайым жол көрсетуге біздер ағалық болып дайынбыз. Жақсы. Мен айтқандай мен отбасына тәрбиені бәрібір де құптаймын. Біздер де бір әкеміз болған жоқ, рас кезімізден 5 бала болып өстік отбасында. Сол көпшілдік, иә. Бауырмалдық, бауырмалдық бәрібір де бір-біріне жанашырлық болады. Соны сөйтіп анамыз тәрбиелегенмен де анамыз сөйтіп үйретті. Былай бөлісуменен, несіменен таспен атса аспен ат деп солай айтып, солай айтып нееттік. Сөйткен сол бағытта өскен жерде біздер де бәрібір де болсын деп, елге болсын деп ойлаймыз да. Бәрібір де ол сосын қайырымдылық жасасаң қайырын көресің деп дейсің ғой. Иә. Қайырын көреміз деп ойлаймын, но бірақ та жасаған бәрібір де адамға жақсылық жасаған өзіңе приятно болады да. Сосын ойлаймыз. Дейсің ғой, иә. Рас ол. Сосын сол ауылға енді бәрібір де біздің елімізде ойлаймын, аграрный ел болғасын жерде ауыл шаруашылығын бәрібір дамыту керек деп сол уақытта сол ауыл жаққа. Біз қалада өссек, өскен жоқпыз, ауылда өстік негізі, ауылдың баласымыз ғой. Қалада жүрдік те сол ауылға барайық деп, сол ауылды көтерейік деп. Сол уақытта ауыл жаққа бардық. Енді ауыл қазір жақсы, жастарда көп жұмыс істейміз деген көп қой. Тек соларға условие енді жағдай жасап нетсе, біздің қазақтың балалары көп жұмыс жақсы жасайды негізінде. Жақсы. Енді Серік жалпы айтып жатырсың, енді балалар үйінің өрендеріне көптеген мәселелер толғандырады деп. Енді сол мәселелерді, сол өзекті проблемаларды шешуде көптеген алда жоспарларың бар шығар, иә? Сол жөнінде бөлсе кетсең. Бар, міндетті түрде алда уақытта. Енді ең басты мәселе бұл деген шаңырақ. Павлодарский көшесінде орналасқан 4-ші мектептің артында. Енді сол нені сол зданиеға деген қазір ремонт керек. Хотя бы частичный. Енді жалпы сол қазір деген Алматы мен Астанамен сөйлесіп жатырмыз. Ондағы сол кісілер шығып жатыр. Эскиз, тағы да басқа мына этот план технической спецификации, именно строительство. Полностью все отрабатываем и будем в дальнейшем рассматривать строительство хотя бы частичного, частичного ремонта, чтобы придать какой-то вид. И, конечно же, во время ремонта нужно будет посодействовать с акиматом области города, чтобы на время в порядке 180 человек разместили в другой отдел, то есть помещение. Пока так, а так былай жұмысымызды жасап жатырбыз. Бізге балдар келіп жатыр. Қазір екі түлек бар. Солар жоғары оқу орнына түсеміз деп жатыр. Енді барлығы жабылды ғой, енді платформа. Енді сол мына қысқа семестрдан кейін қарастырып жұмыстанамыз. Мәселелер өте көп, істейміз енді. Барынша көмектесіп, ел болып, жұрт болып жұмыстанамыз. Жақсы. Енді рухани жаңғыру жобасы аясында енді көптеген тың негізгі қоғамға керекті жобаларды жүзеге асыру ол жалпы басты мақсат, иә? Осы Батыс Қазақстан облысы рухани жаңғыру өңірлік жобасының кеңесін осы ұйымдастырылып жатқан шаралары жөнінде, алда жоспарлары жөнінде өзіңіз айта кетсеңіз. Жалпы, иә, қазіргі таңда осы рухани жаңғыру бағдарламасы 6 бағыттан тұрады деп айттыңыз, соның ең осы 17 арнайы жобасы бойынша жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі тақырып болғасын туған жер арнайы жобасына тоқталамын. Тек одан бөлек біз 16 арнайы жоба бойынша аудан, облыс деңгейі басқармаларымен жұмыстанып отырып тығыз іс-шаралар өте көп. Енді туған жер арнайы жобасына тоқтала кетсем, осы 5 жылдың ішінде 6 миллиардтан астам осы меценаттар мен демеушілердің көмегімен мектеп түлектері бар, оның ішінде 5 жылдың ішінде 874 жоба іске асқан. Ал қазіргі осы 2022 жылы 10 айдың ішінде
95 жобамыз жүзеге асты. 505 миллион 263 теңге жоба қаражатында жүзеге асты. Соның ішінде негізінде тоқталып кететін болсақ, Касталовка ауданынан тоқталым келеді, сен шыны керек ірі жобаларды жүзеге асырып отыр. Ең алғаш рет Сарғыдық жалпы негізі фельдшерлік пункт акушерлік осы 5 Касталов ауданының 5 жерінде бар. Сарғыдық, Ақбатер, Әжібай және Жана жол дейтін ауылдарында бар, және Шыңғырлау ауданында Ардақ жер Ардақ ауылында бар. Содан кейін мына Теректі ауданында салынды. Өте ірі жоба. Және одан да бөлек айтатын болсақ, жалпы, мына өздеріңіз экранда көріп отырғандай, 2017 жылы Бөрлі ауданында үлкен балабақша құрылысын ашып берген болатын 645 миллион теңгеге 320 орындық балаларға жабдықталған. Және осы Ақсай кешенде 1 миллиард теңгеде орталық сая спорттық кешен орнатып берген болатын 1 миллиард теңгеге. Сонымен қатар осы жерде мына көрсетті Орал қаласында Атлант кешен құрылысын берген 180 миллион теңгеге. Өте ол ірі жобалар 2017 жылы. Содан бері 2018-дерінде мына Тақсайым қаншайым білетін шығарсыздар кесенесі ол 8 миллион теңгеге ұсынылатын болған, және денсаулық саябағын айтсақ болады 14 миллион теңгеге, сол 2018 жылдары. Омен қатар Бөрлі ауданында Ақсай қаласында Наурыз саябағы жоба құны 28 миллион теңгеге, ол өте ірі жобалар. Масин көшесі бойында Тынымбақ ашылды 40 миллион теңгеге, және Евразия даңғылығында Гауһар саябағы 60 миллион теңгеге. Сонымен қатар Зеленов ауданында, Большой Шаган ауылында спорт нысан құрылысы 58 миллионға берілген болатын 2018 жылдары. Ал 2019 жылдары Алма бағын салып берген болатын бір беделді меценатымыз Бақытжан Мендіғалиұлы дейтін. 2019 жылдары мәдениет спорт кешені 110 миллион теңге табысталған болатын Бәйтерек ауданында. Жалпы 2019 жылдың аяғында Алашорда Қайыржан Хасанов мемориалдық тарихи өлкетану музей орталығын ашып берген болатын 110 миллион теңгеге. Сонымен қатар өте көп меценаттардың жұмысын айта берсек, жалпы осы тоқтала кететін 2022 жылғы Тұрарбек Телемесұлымыздың осы халыққа деген нағыз керек сол Оралда алғаш рет аманат атты паллиативті көмек көрсетті. Қазақстан бойынша тіпті. Оның енді қаражаты енді өзі айтып отырғандай, ағамыздың 400 миллион теңге ондай ауыз толтырып айтарлықтай үлкен дүние ол дейтін. Жалпы, ондай жалпы мектеп түлектеріне тоқталатын болсақ, міне көрсетіл отырғандай, мектеп түлектері өздерінің бітірген мектептеріне арнайы мектеп жөндеулерін, тақтайшалар түрлі дейтін. Өте көптеген жұмыстар бар, өздеріңіз көріп отырсыздар ғой міне. Сондай жұмыстарымыз. КПО-ға да салғанда, КПО-ға салды да миллиард. Қарашығаны спорт кешені 2017 жылы. Ақпараттарыңызға көп-көп рахмет. Құрметті қонақтар, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгін студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер, жасаған жақсылықтарыңыз өздеріңізге алладан еселеніп қайтсын деген келеді. Құрметті көрермен, Күнші уақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жан тәніңіз қуатты, әр күніңіз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.